пирог жасауға қамырымды илеп қойған болатынмын. Қамырым жақсы көтеріліп қалыпты. Қамырымызды жұқалау етіп жайып алып, арасына ерітілген сары майымызды және шекер менен корицамызды араластырып, барлық жерге сеуіп шығамыз. Жақсылап орап алып, жіптің көмегіменен кесіп аламыз. Духовканың ыдысының ішіне пергаментный бумагамызды төсеп, өзіміздің пирогтарымызды жайғастырып шығамыз. Айтпақшы, бұл пирогтың атын кім біледі, комментарийге жазып кетіңіз. Пирогтарымыз қызып тұрған духовкада 30-35 минутта пісіп шығады. Сорпа жасайын десем, балалар қамыр жегіміз келіп жатыр дегендіктен, үйдегі қалып қойған кішкенде сүйектерді аса салайын деп асып жібердім. Қамырымды аз илеймін деп, екі зуала қамыр илеп қойыппын. Нарын турап қойсам, ертең тамақ жасамаймын деп, екі зуала қамырымды да салып ала салдым. Тұздығына бір помидорды салып жібердім. Тұздықтың пиязын біреулер қамырдың үстіне қояды, ал мен еттің үстіне қоямын. Ал сіздер қалай қоясыздар? Тамақтан кейін шаймен ішкенге пирогымыз дайын. Пирогтың бетіне сметана менен сахарный пудраны араластырып жағып жібердім.